Картоптың келесі 225, пияз 220, ал сәбіз 375 тенгеден аспауы дейіз. Бұл әлеуметтік дүкендерде сатылатын азық түлікке қойылатын талап. Ал өзге шағын сауда орындарында үстемақы 15%-тен жоғары болмауы дейіз. Мониторинг тобымен біздің арна тілшілері баға тұрақтылығын бақылауға шықты. Дүкен сөрелеріндегі тауар мен оның құны туралы келесі бейне материалда. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар коммуналдық базарлардан өзге ірілі ұсақты супермаркеттерде сатылады. Бүгін мониторингке шыққан топ тізімді қолға алып бағасын қарап шықты. Талап бойынша майлылығы 2,5% болатын сүт литрі 270 теңге болу керек. Бұл жұмсақ қаптамадағы ағарған. Ал майлылығы 2,5% болатын айран литрі 295 теңге болады. Мұндағы қаптамада жұмсақ болуы тиіс. Сонымен бірге бұл тізімге күнделікті тұтынатын ұн және ұн өнімдері, қант, күнбағыс майы, көкөніс пен тауық сыйыр еті кіреді. Мониторинг барысында біз визуалды бақылау жасаймыз. Жергілікті тауар өндірушілер, ірі тауар жеткізушілердің бағаларымен салыстырмалы түрде қараймыз. Және де дүкен басшылықтарына әлеуметтік маңызы бар тауарларға сауда қызметін реттеу заңы бойынша белгіленген шекті сауда мөлшерін айтып өтеміз. Көпшілік жиі тұтынатын тауарлардың тізімімен оларға қосылатын үстемақыны сатушы да білуі тиіс. Айсын бүткіл несіне 15% қосылды. Осы қарап алыңыз да, именно жұмсақ пай... Айранда солай. Жалпы бағаға мониторинг жүргізетін 10 жұмыс тобы бар. Олар 900-ден астам сауда орны мен дүкенді бақылауға алған. Мемлекеттік қызметші, депутат, қоғам белсендісіне құралған топ бағаны қарап салыстырады. Кәсіпкерлер мен сатушыларға үстемақы жоғары болған жағдайда әкімшілік жауапқа тартылатынын ескертеді. Егер сіз тауар бағасының шарықтап кеткенін көрсеңіз, 41-63-97 байланыс нөміріне немесе ахуалдық орталыққа хабарласа аласыз. Гүлсезім Әбдіжәлел, Руслан Итаев, Ақтөбе телеарнасы.